Ұстаздардан 2 адам, құдалардан 2 адам, және де біздің Нұрсұлтанның достарының ата-анасының атынан 2 адам, ағалардан 2 адам, общий бәрін жинап 3 адам сөйлейік, қалғанымыз келейік. Апайлар бастай ма? Ұстаз төрдігі ғой. Құдалар сөйлесін. Вот, жөн жұралығын біледі бұл ұстаздар. Мархабат. Рахмет. Алыстан келсеңіздерге рахмет сіздерге. Ал енді менің құдағиыма бүгінгі қуаныштың құтты болсын. Құдағиыма қарап қуанып жүргенін көріп тұрып сондай ризамын құдағиыма. Енді жыланды да болса бара алмас едім. Осы жерге жасап арнайы тойымыз тойға жалғаса берсін. Үйге бөтеніне ноқта қосады дейді, құданы құдай қосады дейді. Онда құдай қосқан құдаларымызбен мың жылда құда болыңыздар. Құдалардың төр орны құтты болсын. Құдалар бізге алыс емес екен. Біздені сіздермен мұны жыланның құда болып отырмыз. Одан бері жағында жаңа қара бөгет лепсінің бойында. Ол жермен құда болдыңыз. Енді құдамыздың құдасы, құданың ойын сол бастап бұл шықырды енді келешекте тағы тойларыңызды бас қосқанда білісіп, сыйласып жүрміз. Бұл кісілерден бізге құда береді екен енді, құдаларымыз жеріне. Енді жаңа айтқан бар жастықтағы тілектерге қосыламын. Көп айтпай қояйын, балалар бақытты болсын. Бәрінің айтатын сөз, ең тілектің батасы бақытты. Соның ішінде бақытты. Енді бар жастық тілеймін, аман болыңыздар. Енді сөздің кездеген алыстан келген әртістігіңізді берейік. Құрметті тойшыл қауым, бүгін кешір хан тарауихіне менің той болып жатыр. Ақкүйенің қарны жарлы, міне Гүлмира демек марқұм көрмегенді енді сен көріп балалардың қыздардан 3 бір қыз тәрбиелеп маған ұстаз еңбек етіп жатырсың. Маған сіңілі сияқты бірге екеміз, мен істегенбіз. Ермек бауырым сияқты болған, енді бір аунап жатқан шығар, жатқан жер жайын болсын. Енді балалар бақытты болсын, жарым жақсы болса, бір бақыт дейді, балам жақсы болса, мың бақыт, ал келінім жақсы болса, ол шын бақыт дейді. Сол шын бақыттың иесі болып, енді келінім жақсы үйге оңаяқпен келіп, сендерді тойластырып, қызықты, қуанышты көре беріп, жасар енді сендерді сенсің, бәріне ақылшы болып жүретін. Сенің де жұмысты болсын, Нұрсұлтан жылы көрмейді. Еліне жақшының кереге салқын дейді, арбақытта жақсы кейіндерге ене берсін. Мен пенсиялықтен қашып тұрады деген жоқ, мен пенсияда қалдым. 7 жыл болды пенсияға шыққаныма, демалыстарым келеді. Күнде шақырғандар тойға күнде келе беремін. Ал тойға болсын. Құрметті тойшыл қауым, бүгін міне Алматының үлкен бір сарайында Ақтүйенің қарны жарлы Гүлмира әулеттеріне келін сөз жасында. Балаларың бақытты болсын, көтерген шаңырақтары биік, босағалары берік болсын. Өстіп, ұлыңды ұяға, қызыңды ұяға толдырып, аман есен сол бала-шағаның ортасында қызық қуанышын қызықтап, жолдастарының, әріптестерінің ортасында ойнап жүре бер. Негізі біздің коллективтің бәрі келу керек еді, оқу жылы басталып келіп жатыр, сол қашып келген үшін ғарып болып еді, сол кешкілігімізден тойға бассын. Гүлмира жастар бүгінгі жазып жатқан тойлар құтты болсын. Енді көптен күткен қызығын сенің енді сол қызығын 4 балаға жетіп тұр. Негізінде мен Гүлмираның арысына боламын. Арысына болып жаңағы ортаға шықпайған. Мен өзім өткені әріптесі де болып тұрғаннан кейін енді әріптесі арқылынан сөйлесіп деп. Гүлмираны жасап жатқан тойларың құтты болсын. Ермек көрмеген қызығын сені көріп, балаларымды үйлендіріп
шатырақтарын биік сағаларын беріп болсын. Енді бірінші бірлі болып келесі жылы осы уақытта біз бесік тойға келейік. Бәрі жақсылықты тілейміз. Мира енді артынан ерген балаларымды да емендіріп, солар қызығына тоймай жүре беріп, әрқашанда осындай ақ жарқын жүзді болып жүре беріп. Ал енді сәлеметсіздер ме біріншіден. Мен мына Нұрсұлтанға кішкене тоқтала кетсем, енді ол Нұрсұлтан деген менің балам. Көбіне менің үйімде жүрген, мен Мертайдың мамасымын. Тайғұлында терісіп бірге өсті. Осы 2 жыл болды менің де ұлым үйленгелі. Құдайға тәуба, немерем бар. Енді соның жолын берсін сізге. Қалған балаларымыз үйленсін. Жұлдыз айналайын. Енді бірінші келін болып түсіп тұрсың ғой. Осы әулеттің беделді, қазір жас келін болып тұрсың, енді дана келін бол, апа келін бол енді. Саған бар жақсылықты тілейміз. Нұрсұлтан деген өзі керемет бала енді. Қолымызда өскен, ыстық суымызда жүгіріп, бірге жүрген. Құдайға тәуба, Алматының ортасынан ойып тұрып, жерді алып қойды, материалын бәрін түсіріп қойды. КамАЗ бар, Құдайға тәуба, саламыз енді. Алтыным сол, бақытты бол, саған тілейтінім. Денің сау болсын, қашан үйленеді дегенбіз. Мінекей, Алланың жазған күні үйленеді екен бала деген. Маңдайыңа осындай қыз еріпті, енді осы екеуің қол ұстасқан қолдарың жазылмасын, тек қана жақсылықта, аманшылықта жүре беріңдер. Енді дос болып араласып жүріп, енді көрші боласыңдар. Аллаға тәуба, мынандай бала асырағаныңызға. Енді папасы бірауына қуанып жатқан шығар. Ол кісі де жатқан жері жайлы болсын, топырағы торқа болсын. Тек қана төрден алған құдалар, сіздер сондай жақсы жерге қыз беріп отырсыздар негізінде. Қыздарыңыз бақытты, мынандай біздің Нұрсұлтан деген ұлымызға қосылып отырғанына. Маңдай кереғар сөзінің, ақыл десе ақылды жігіт. Тек қана екеуіңе жандарын бақыт тілеймін. Тек ақ жол, аман болыңдар, бір-біріңді сыйлай біліңдер. Енді Алланың бергені жасын жасай беріңдер. Екеуің ақсамайлы, сартысты шал мен кемпір болыңдар. Біз куә болып жүре берейік. Тек қана мамаң мен папаңды, мамаң менен ағаңды сыйлап, осы мамаңды енді Алматыға көшіріп алайық. Осы Алматыда тұратындай болсын. Тек жақсылық болсын сізге. Деніңіз сау болсын. Осы құт берекелі келін болсын сізге. Артынан тағы да тойлар бола берсін. Мына ұлыңыз үйленсін, Тимур үйленсін. Тек қана жақсылық тойларыңыз тойға ұласа берсін. Барлықтарыңызға рахмет. Осы тойға келіп ат салысып жатқандарыңызға, алтындай уақыттарыңызды бөліп. Тек қана жақсылықта кездесе берейік бәріміз. Көрдіңіз бе әпке? Балаңның атын айтып емес, естіп қуан деген халықпыз. Балаңызды өз баласындай жақсы көріп, қанатын астына алып, өз баласындай бүгін келін түсірдік деп өз баласындай қуанып жүрген өзіңіз секілді аяулы адамның тілегін тыңдап жатырмыз. Көп рахмет. Құтты болсын расымен. Алланың қосылып шығарыңыз. Қосыламыз ба? Апайларыңызға да рахмет. Осы үйленем дегеннен бері қарай Мертай мен Аружан екеуі жүгіріп осындай дәрежеге келіп жатыр мысалы. Балалар бақытты болсын. Қуаныштымын, мен өте қуанып тұрмын. Мен де қатты қуаныштымын. Рас. Үйлеріңізге ұл көбейсін, аттарыңызды шығарады. Аты шықпаған қалақты қыз көбейсін. Қораларыңызға құлагер, үйлеріңізге мұрагер көбейсін, Құдай қаласа. Бір жақындырақтырып әлемі естелікке суретке түсіріп алайық. Әрқайсыларыңыздың орындарыңыз ерекше. Ыбырай Алтынсарин атамыз айтты ғой, кел балалар фотоға түсейік деп, фотоға түсіріп. Сый-сияпат болса табыстаймыз, мамамызды құттықтаймыз, той-төріне шақырамыз. Құдаларға рахмет, коллективке рахмет.
ас қайыр мантрак жасағанымыз абзал болады. Ас қайыр болады, орнынан тұруға болады, тамақтануға болады. Деген рұқсат алмай дастарханнан тұра алмаймыз. Үлкендердің әкелері тәртібі бар, тәлімі бар. Ас қайыр айт. Әумин. Асыңа, береке берсін басыңа. Қырғауылдай жорғалап жүзге жетсін жасыңа. Қарындарың тоқ болсын, майың қайың шоқ болсын. Келінің тегіс болсын, балалар желісі болсын. Ел аман жұрт тыныш болсын. Той өз-өзін ақтасын. Ақтайтын қойыңыз. Құда, сіздің батаңызбен ет қойып, сол етті алуға болады деген батаңыз ас қайықпен 20 минут артық келсек. Жақсын айтып қойыңыз. Әумин. Әумин. Ол дайым оңдасын, қызырадан қолдасын, қызырын қияласын, аттың ұяласын. Басқа бас қосылсын, малына мал қосылсын. Денсаулықтар зор болсын, дастархандар мол болсын, үйлерінде той болсын. Әумин. Әумин айтқансыз. Алағай, сіздерге ақтырақ, сіздерге запырақ, сіздермен бірге болған балапандар жүргізумен даярлығай. Спорт жаңалықтарын өздері қосқан. Қани 25 күн. Bir yana çeksen olsun.
икемді жігіт молодец. Әлі соғалып кішкене семірсейші системаны бірдеме алсай. Мынау өзің биің үшін қандасым сізге бердім ғой. Мынау келін. Әділ ма? Мен негіз би жарыс ойнатпаймын. Біреудің қызымен, біреудің күйеуге, біреудің бөтен еркек билетпеймін. Бірақ енді өзім Нұржан өзім бауырым болғаннан кейін қыз жолдаспен билесіп отырған не бар деп бір ретім келістік деп ойлаймын. Ал ғой, бейбіт! Антрактоспен төмен сырттағы тыстағы барша қонақтарымызды кешіміздің төріне шақырыңыздар.
Құлағдар етіңіздер, бірінші дастарханымыз қорытындылады, контракт бердік, екінші дастарханымыз ашық деп жариялаймыз, екінші сериямызды бастаймыз. Барша достар, коллектив қатарымыз азаймасын, дастарханда барлық жігіттерді шақырайық, ішке өз уақытта кішкене 11:30 болып қалыпты енді. Уақыт Алланың еншісінде ғой, онымен де санаса білген жөн. Жайғасамыз, төлетеміз. Құлағдар беріңіз. Бәрі дұрыс па? Ешкім тиісіп жатқан жоқ па? Олжас қол көтеріп қойшы. Олжас бастаған осындағы Нұрсұлтанның барлық достарының атынан, жігіттеріміздің, қыздарымыздың атынан енді ел іші өнер кеніші дейді қазақта. Өнерпаз бауырымыз Нұржан деген, жаңағы биші Нұржанның аттасы, Нұржан деген 8-дің бір сыр болып көреді. Сол Нұржанның бейінен кейін әдемі тойымызға ән қосайық, сұлуларға сән қосайық. Нұржан бауырымыздан бір әдемі композиция, сіздер үшін бір әдемі ән шырқалып өтсін. Бір досым керек екен дейді. Білетіндер бірге шырқаймыз. Жабылып қалғанда, таусылып талғанымда, арылып ауыр мұңнан, бір сәтке алдану
Dostlarının adından sahnenin töründen aytkan Nurjan көңілде шықты ма? Әнді қалай айтты? Арасында бір қолдап отқанымыз абзалырақ, бұл жігітте осындағы достардың адынан бүгінгі тойдың бір тілеулес адамы. Енді антрактіде билет сыртқа шықтық, серіктік, ән салдық, тәм салдық, екінші дастарханның ыстыға салдымызға еп қойылған екен. Мен енді бүгінгі кешіміздің басты міндеті тілек айту керектігін еске салып өтейін. Ортамызда екінші дастарханда әдемі тілекті айтатын біздің Ермек ағамыздың Гүлмирадай аяулы ұстаздың, аяулы әпкеміздің барлық сыныптастары, жолдастары, достары, Жыландының 67-лері, Шу қаласының 67-лері, жалпы сыныптастар, класстастар, достар, Ермек әкеміздің, Гүлмира ханымның барлық
dostları Жыланды үй чу той сахнасы сіздерге. Қандай жарасымды. Той сіздердікі ғой енді. Келін сіздердікі. Құда сіздердікі. Ендеше балаларыңыздың тойы құтты болсын деп құттықтау боласам. Енді уақыт сағаты кішкене мінекей түннің қақ ортасына келдік. Кішкене арамыздан бір 2-3 адамнан сөйлеп қалғанымыз билесек бола ма? Бола ма? Әпкеміз білеміз, әпкеміз міндетті түрде айтасыз. Бірақ жігіттер айтсын. Әкелер. Ассалаумағалейкум, төзек болам. Мен бүгін бәрін ермек бітетін Гүлмираның осындай тойында бәріміз осы жерге отырғанда Енді шағырғанда бәріміз отырмыз. Бұл жерде бөтен адамдар жоқ. Бәріміз осындай бір тойды құрметтеп, осы екі жақтың бақытын тілеп, осы екі жақты жаз бақытты болсын деп, құда жайдарды жинап, ағай туысты жинап, дос жаранды жинап отырғанда Гүлмира ханым, енді мен айтайын дегенімді, мен өзім таныстырып өтейін, мен мына Гүлмира ханымның жолдасы Ермек деген өзіміздің кластасымыз, досымыз, бауырымыз, соның кластасымыз, мына жерде тұрған көбісі сол Ермектің кластастары. Ермектің Жыланды деген ауылдан, Жыланды деген ауылды мақтап өтуге болады, Жыланды деген ауылды бәрі таниды. Өйткені бір Жәнібектің өзі чемпион дейді ғой, орысша айтқанда. Бүгін дүние жүзіне Жыландының қандай ауыл екенін таныстырып отқан осы Жәнібек деген баламыз бар дейді. Сол Жәнібек деген баламыз арқасында осындай бүкіл Жыландыны таныстырып отқан не бар? Енді бұл жерге тойға келейін. Жәнібек туралы айтқанда енді мамасын қалай еттен келе ғой, мамасын келсе. Бұл осындай тойда айтылатын дүние, ағайын, туысынау. Жәнібек Әлімханұлы деген боксерді білесіздер ғой бәріңіз. Бүкіл Қазақстанды емес, бүкіл дүние жүзіне Жыландыны Талдықорған Жетісу ауданы ғой, Жетісу ауданында бүкіл Жыландыны таныстырып жатқан Жәнібек деген біздің баламыздың міне анасы. Құдайға шүкір жанымызда. Осындай Жәнібек сияқты баланы тәрбиелеген міне Дәуре деген ханым. Міне осы Жәнібектің мамасы. Естеріңізде қараңыздар. Бұл кісіден автор қалуы болады негізінде. Ал енді тойға келетін болсақ, Гүлмира ханым, Гүлмира ханым, мына Ермек дегенін білесіздер, құдаларыңыз, құдалар. Сіздерге айтарым, төрге шыққандарыңыз құтты болсын деп айтып отыр. Төрге шыққандар
әмсе осындай тек қана төрде жүре беріңіздер сіздер. Той сіздерге жараса берсін. Қайда барсаңыздар да тек тойда жүріңіздер, тойда болыңыздар, төрде отырыңыздар. Енді мен мына Гүлмира ханымға келсем, мына Гүлмира ханым өзі осы балалардың енді ермек деген енді айтып жатқаным ғой, бағана мен айтып ермек ол біздің класстасымыз, досымыз, бауырымыз. Енді ол былайша айтқанда шақит болып кетті ғой енді. Ол нетіп жатыр. Ол бір қазір ауламаса жаңа болатын үй төлеп отыр дейді. Оны мен шынын айтайын, осы ермектің Гүлмира деген ханым осы балалардың өсірді, жеткізді, жерге қайтып кетті. Енді мына Гүлмира өзі жеткізіп, өркендетіп, өсіріп, осындай бір дәрежеге жетіп жатыр. Бәріміз осындай тойға жинап жатыр. Тойға оласын, тойға оласын. Ағайын жаратып құдалар, тойға шыққандарымыз құтты болсын. Тойларымыз тойға оласа берсін. Енді бір шілдеханада ма, той көп қой қазақта. Шілдехана бесікбай, сол кетіп, басқалардың той деген көп қой қазақтарда. Сол тойларда келгізіп жүре берейік. Мына Эльмира рахмет саған. Осындай мына класстастарыңды жинап, достарын жинап, ағайын дос-жарың, құрдастарын жинап, құда жинап отыр. Балды құдаларың бар, бұрынғы ескі құдаларың бар, бәрін осылай жинап, осындай бір той жасап отырсың. Қошемет саған, қошемет. Енді әмсе осындай тек жақсылықтар бересе берейік. Бәріміз аман болайық, еліміз аман болсын. Енді мына жастарға айтайын. Жастар бақытты болсын. Бұл енді өзіміздің балаларымыз өзіміздің көзіміздің алдында өскен осындай бір ермек. Үш бір біреу үйленіп жатыр, құдайға шүкір, жақсы. Енді осы қалғандардың тойында кездесек, қыздың тойында кездесек, осылай өмір сүре берейік. Халқым тойдан тойға өсе берсін, аман болайық, жақсы болайық, тек қана жақсылар кездесек, еліміз аман болсын, жұртымыз тыныш болсын. Тек қана тойларда кездесек. Ал енді көпшілік бүгінгі мен ермек досымның тойына ортақтасып келіп жатсыздар. Құда жекжат, жаңа құдалар, төлен алған орындарыңыз құтты болсын, екі балам бақытты болсын, дендері сау болсын, үлкен бір үй болсын, үй болмаса үй қонатын үй болсын, екі балам. Не айтамын не, бәрі осы ермек досымның класстасы болатын айтып кетті, енді бәрі бір-біріне қосыламыз деп жатыр. Ал енді екі балам сендерге бір тілегім. Ресторан әсемәнге бөленді. О Құдайым бар болса сен шынымен, 2 жасқа уақытыңнан бер енді. 2 жасқа бер уақытыңнан аяма. Бір баласы екеу болып жатқанда, қуанбайды қай әке мен қай бала. Домбыра мен гитараны қолға алып, айтыңдаршы қазақтың бір жақсы әнін деп. Екеулерінің осы папалардың жолдастары сияқты үлкен шаңырақты көтеріп, ермек досыма жететін адам жоқ. Сол ермегімнің жолын көтеріп, шаңырақтарың биік, босағаларың берік болсын. Гүлмирама, мұнда бір рахмет, жаным Гүлмирам. Осы балалардың қызығын көруге жазсын. Енді аздаған сыйлығымыз бар. Кәмпит жұқабы оған мен ішінде оқа бар деген сияқты. Рахмет, менің осы досымды Гүлмирамды сыйлап келген ағайын жұрт, класстастар, жолдастар. Кока-кола, қайта кока-кола қоймайсыздар? Рахмет, жандарым. Осы 67-лерін жасасын, марқұм ермегім иманы жолдас болып, бізді қолдап жата берсін, айта берсін, досымның қызығы көп. Жаным менің осы Гүлмираға қызының көрсін деп тастап кетті енді. Жануар, баларым асыл, күшті 4 баламда. 4 баламның тойында бірге болуға нәсіп етсін Құдайым. Өлеңіңіз күшті кені.
өлеңіңіз күшті екен. Барлық оқыған өлеңіңіз. Мен өзі вторник деп ойладым деген секілді. Қорытындылайық, ағалар айтсын, әкелер айтсын. Шудан, махаббат. Ассалаумағалейкум, құрметті қауым. Құрметті жаңағы доллар қыз беріп жатқанның азы бар дейді. Төрлеріңіз құтты болсын. Екі жас бақытымыз Нұрсұлтан. Нұрсұлтан, үйленген Нұрсұлтан ба? Жұлдыз ба? Разбор жасалды ма? Подушка төбесінде отыр ғой. Нұрсұлтан. Құтты болсын. Жұлдыз. Нұрсұлтан жұлдызын жағады, бір Нұрсұлтан жұлдызын жағады. Енді ол өшмейді, сол сияқты сен де жұлдызды алақанға қондырып бақытты болсын. Мына күнде қызымыз бен кластасымыз шүдің бойынан алдыңғы ұқсастарын алып бес күн туады деп Жан-Жәнібек балапанымыздың анасын көрсетіп отыр. Сол сияқты сен де Жәнібектен шерік емес. Құдайға шүкір, венерамыз көптен күткен ұлы той. Осы жерде ағайын туыстың барлығы біледі. Үш ұл бір қыздың ішіндегі енді Нұрсұлтан жүрегінің түгі бар екен. Жол ашып отырсын, Ақжол, ағаларыңа, қарындастарыңа. Көпшілік рахмет келгендеріңізге. Осындай той барлығынан жұсты болсын. Жыландырың жігіттер жасай берсін. Той көп болсын. Ал енді мына жиналған қауым, алтын көпірлеріңіз құдағыдағы құтты болсын, мына екі бала бақытты болсын. Гүлмира шақырғанға рахмет. Әрқашан осылардың балаларын тек қана жақсылығын көрсетсін, дастарханын әрқашан жақсылыққа, қуанышқа жайыла берсін. Әрқашан қазақтың үйінде той болсын. Рахмет. Ал құрметті қонақтар, бүгінге келген қадамдарыңызға нұр жаусын. Құрметті құдалар, төрден орын алғандарыңыз құтты болсын. Мына екі жасымыз бақытты болсын. Алға қойған барлық арман мақсаттары орындалсын. Сендерге әрдайым орын бар. Ақтау төріне қоныңдар деп өлеңде айтылғандай, мына бүгінгі шаңырақ көтеріп отқан күндеріне құттықтаймыз. Ал Гүлмира жаным, саған тілейтінім, денсаулығың зор болсын. Мынау өсіріп отқан ұл қыздардың тек қана жақсылығын көрсетсін. Сен әлемдегі бар кереметке лайықты жансың. Саған бас иеміз, үстіп ұл қыздарды жеткізіп осындай дәрежеге. Бақытты бол жан, денсаулығың мықты болсын. Арамызда үстіп жантырап, жайнап жүре бер. Рахмет. Бақыттарыңызға зор денсаулық тілеймін. Аспаныңыз ашық болсын, заманыңыз тыныш болсын. Рахмет. Болды. Қалғанымыз қосыла шығармыз. Нұрлан ағам бір алып қосарым бар еді дейді. Нұрлан ағам бәріміз білеміз ба? Ұмытып барған жоқпыз ба? Құрметті ағайындар, Ağımız, ağımız atkaldır, önünde, özünden bitirip, sen bağırım, geçe bağırımsın. Bağırım, az göz bol deyip, aslında sen ben bilinmesin. Kızım gözünüz de, alt çetek ettim, alt çetek taraf bir zaptım, sen kapırak bit. Ağam çok bekleyen tutanızları kuanış. Rahmet. Ağustım zor. Ben ayaklarım var koyun. Bizler var. Sılamamız. Ağutta elbette okuyacak tutan sattı. Onu koylar. Karşıda bir ben bildiğimiz çoğudur. Bu şeyler. Rahmet. Әкең өлсе де әкеңнің көзін көрген өлмесін дейді қазақта. Міне, ат тұяғын тай басады, тұлпардың тұяғы қасымызда Жәсіп бар ғой. Ербек әкеміздің қызы Нұрсұлтан бар. Мынандай әкелер бар, мынандай аналар бар. Ағамыз ортамызда, уайымдамаңыз.
тірек Құдай достықты, Құдай бізге, жастарға нәсіп етсін. Осындай достыққа. Кез келгеніміздің үйімізге жақсылық болсын, үйімізде той болсын. Әке, 67-лерге чудың бойындаймыз. Жыламаймыз. Нұрбалама жыламаймыз. Келіңіз бір сурет өтсін. Сурет, аға, сурет, отырыңыз. Отыр. О, ешкім алдында тізе бүгіп бүгін ағаларымыз. Бүгін жеңгелерімнің әдемі суретке түсіп алсыншы деп отырып суреткесін. Чудың бойында. Алакөлден келген, Жыландыдан, Бақалыдан келген барлық достарға көп рахмет, кештеріңізді жатырмыз. Көрме шығасыз. Отыр болайық, жігіттер, қыздар. 67 жыл дүниеге келген бұл балдарымызды тірек айтқан, сонау 90 жылдың жалынды қыз жігіттері қазіргі таңда әрқайсысы ата-апа, немере шөбере болып отқан жағдайлар жарасымды. Ал ағам бір ән қосайын дейді. Қысқа. Құрдаштардың атынан бір жалынды сәлем.
Ермек ағай, біздің әкеміз, Ермек әкеміздің курстасы, Гүлекеңнің класстасы. Мен ән айтып берейін дегенде, дәл бұндай ән естейін деп ойлаған жоқ едім, бірақ құр қолға бата жүрмейді ғой. Бір кішкентай бір тойдан тобықтай сый алыңыз. Келін сүрі бұйыртсын. Көп рахмет. Love Story дайын дейді жігіттеріміз. Love Story, яғни барлықтарыңыздың зейіндеріңізді менің артымда тұрған экранға бұруларыңызды сұраймыз. Назар аударыңыздар, көгілдір экраннан, LED экраннан Нұрсұлтан мен Жұлдыздың махаббат оқиғасы, яғни арнайы фильм түсіріп, осы жастардың тойына ұсынатын боламыз. Экранға назар аударайық. Үйленсең сен де осындай түсіресің. Бұдан жақсысың.
Бұдан жақсын сурет түсінбейтін білмеймін, бірақ мына өте керемет, әжептәуір романтик екен ғой. Енді Нұрсұлтан мен Жұлдыз үшін әзірленген тойын балқаймағына дайын ортамызға қосайын. Тәтті тағам торт. Тортты кесетін қос ғашық бүгінгі кештің ханшайымы Жұлдыз болса, әлбетте ханзадасы Нұрсұлтан. Нұрсұлтан мен Жұлдызды тортты ортағада бәрі жақсы. Senden sadece dikkat istedim. İstedim senin olan yolunu gözledim. Sevgine ihtiyacım vardı görsen. Bana gelsen. Her güzelim bir. Her doğru yüreğim Nur'un işten kullanılmazsın. Videomuzu 3 gün gördük. Gel. Енді свечасы бар туған күнінде алып келеміз. Свечасын сұрап отыр. Бұл туған күннің торты. Бұл махаббаттың торты. Мынандай әдемі жүректің ішінде тұр. Енді бұл ғаламат тортты бірге қанжардың сабынан бірге ұстаңыздар. Bir тілім кесіп қойсаңыздар жерге. Құрып кесе сап кетіп бағаныз. Бәрін өзім істейтін болған. Қайтеміз дейді. Бұл Нұрсұлтанның үйленгеніне мен де қуаныштымын деп айттым өзі. Нұрсұлтан, мына тортты бір-бірлеріңе асатып қойыңдар. Мама папаға торт асатпаймыз. Қазақтың салт дәстүрінде келіннің күйеу баланың қолынан торт жеулеген жоқ. Келіннің қолынан шай ішесіздер құдайға. Bir kalsın. Yürekteki sezimde aykalmasın kesinlikle. Kim? Olcaz'ın adı kim? Olcaz. Kayda Olcaz? Olcaz kayda? İyi. Osunda. Bilinmiş Olcaz. Anlar bilmeni epey gözükmüş. Sen vakit tapşırlar. Olmaz. Sen boydaksın mı? Sen yemeğin yeri. No. Ey. Bir kasıktan jiberip giyген жақсы жолдасып қалады. Ол жасқа бер, өзі апарып береді. Жақсы. Бол. Ей, бол. Сен де үйлендің. Тортқа сеніп жүре бермеңдер вообще тортқа. Тортқа сеніп мен ертең үйленемін. Вообще торт қой. Суретке қатысуш. Жақсы алдыға шығып алыңыздаршы дейді. Бұл торт жастардың өмірінде бір-ақ рет кесілетін. Үйлену тойының торты, бұл махаббаттың торты. Екі жас. Осыға вальс берейміз ба? Осы әнге вальс ал, тортын алып өтіп. Осы әнге вальс берейміз ба? Жағанде Мұхтар Ханзаданы или Бағлан Абдраимовтан или бір вальске бір күшті бір ән қойшы. Махаббат биі, белый танец. Ешкім бөгет жасамасын. Екеуі ғана. Көңілім ошады құстай, көргенде өзіңді. Армандап қалдым арманай, айта алмай сөзімді. Көргенде сені
aytшы. Бола ма? Ағасы қайда? Жасик. Кеш. Тимош. Қайда Тимош? Тимоха, кел. Үш ағайын. Музыка қойшы билесіз. Бүгін бауырлардың тойы ғой. Қош бауыр керек деген ба? Кәні, үшеуіне билесіз. Қатырып атқан жоқсың. Қазір Вадик үш көрсетіп қалай беру керек. Балалар билесін сөз. Вообще билемеймін. Нұрсұлтан мен Тимоха екеуі қатты ұқсайды екен, қарындасымызбен Жаслан енді қатты ұқсайды. Осы бауырлар Нұрик, осы мына ағылдың буын ағам, осы мына бала, мына қарындасымыз, Алла қаласа осы үшеуінің тойында енді сен қызметтесің. Енді сен осы үшеуінің тойында құдасын да күтесің, қонағын да күтесің. Осы бауырлардың ортасында марқайып жүр. Ұшақтап рахмет айтып жүр. Бауыр деген бір әлем ауыл бөлек, бауырласы жүгінде ауыр демек. Әр бауырдың амандығын тілеген, өмірде әр адамға бауыр керек. Енді әйеліңмен енді әр тойда билейтін шығарсың, бірақ бауырларымен өзің тойыңда бір билетіп қойғаныңыз түріміз ғой. Маман қосай, бұл шанияның, бұл шаңырақтың берекесі, байлығы сіз, бұл отбасының президенті де, ханымы да сіз, королевасы сіз. Осы балаларыңыздың қашанда рахатын көріңіз. Осы балаларыңыз Алла қаласа сізге той жасап берсін. Әлемнің шағын сыйладың сен маған, жинадың сен маған, сен бердің құстардан қанатын самғаған. Ананың разылығын алу керек Нұрсұлтан. Бұл дүниедегі басты миссиямыз ер азаматтар. Әке мен ананың разылығын алу. Келіннің қолына ұстаймыз. Келін жұлдыз. Ал Нұрсұлтан Алланың нұры түскен қолы болса, жұлдыз бұл Нұрсұлтанның бағын жаққан қазақтың аяулануы болса. Қол ұстасқан қолдарың ешқашан ажырамасын. Төрге шығыңыз. Нұрсұлтан мен жұлдыздың барлық достары, класстастары, Кока-Кола ұжымы коллективі, барлық қыз жігіттер, жастар әу деп отқанның өзі билеп шықсыншы. Ортада барлық достар, класстастары, жастар.
2010'da ayağım sındı, stomatologga bardым, tişim жылтыстады. Аттан құладым, торатым бар еді, ондай әңгіме керек емес. Чисто по факту. 2023-тен жоғары қарай тілегейде, бола ма? Уақыт кішкене мен болайық. Бұл жолдаспен қыз жолдастан бастайық, рейс жоқ шығар. Коллективтен 2 адам, достардан 2 адам сөйлейді. Бұл жолдас общий 6 адам сөйлейді, қаламыз қосыламыз. Ол жек. Давай. Нұрсұлтан Жұлдыз, көтерген шарықтарың биік болсын, dileyim. Сендерге өмірлі, баянды, бақытты өмір тілеймін. Өзіме тілегенімді сендерге тілеймін. Шарықтарың биік болсын. Сендерді еске алған кезде бақытты отбасы деп есімін жатыр. Елдердің көздері бар ғой, сендерді досыма саған бар жақсылық деймін. Енді сендерге көп табыс, байлық тілеймін. Басқаның бәрі бар сендерде. Сендер не нуждаетесь в этом? Ең барлық әлемде қандай жақсылық бар, мен сендерге соны тілеймін. Ассалаумағалейкум, тойшылар үшін. Тойларыңыз құтты болсын. Тәте, келініңіз құтты болсын, алғашқы ұзағынан сүйіндірсін. Осы 2 балаңыз бақытты да баянды өмір сүрсін, сіздің жолыңызды берсін. Өмірлі шүбірлі, 2 жақты бірдей қуантып, аман-есен жүре берсін. Сол Нұрсұлтанға келетін болсақ, негізі көбірек ояу, маңдай ашық жігіт қой, ақ көңіл, маңдай енді қатты ашылып кетті енді. Жұлдыздың өзі жөнде болады. Сол Нұрсұлтан, бауырым, құсың құтты болсын, бақытты бол, баянды бол. Жұлдызың жанып, осы біздің алға қоятын семьяның бірі бол. Өмірлі шүбірлі бол, ондай ұлың болсын, ондай қызың болсын. Осы 2 жақты бірдей қуантып, ешқашан оңаймай, алға қойған мақсаттарыңмен бірге аман-есен қолдарыңды бірге ұстап, мақсаттарыңа жете беріңдер. Сол ешқашан ауырмаңдар. Жаңағы айтқан мама мен папаңның жолын берсін саған, Нұрсұлтан. Осы өмірдегі барлық жақсылық тілеймін. Негізі Нұрсұлтан менің тойымда дружок болған. Сол үшін мен Нұрсұлтанға шыққандай ешқашан өкпем болмаған нағыз жігіттің ер жігіт. Сол үшін аман бол, бар бол Нұрсұлтан. Құтты болсын. Тойын тойлы боласың. Құдалар төрге шыққан орындарыңыз құтты болсын. Күйеу балаларыңыз 100 жылдық болсын, құдалықтарыңыз 10 жылдық болсын. Сол үшін келесі дос сөзін Нұржан досыма беремін. Рахмет. Қыздың арасында команда жігіттер. Ал енді құдалар келген қалаларыңызға гүл өтсін. Анамызға көпке рахмет деймін, осындай бізге асындай той сыйлағаныңызға көпке рахмет. Әкеміз арман тұрып жатыр. Тек жақсылық болсын, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Бауырым алға тек жақсылық болсын. Қонай берейік. Тек жақсылық болсын. Көп сөйлемей қойып, Кока-кола, Пепси деген жігіттер очыртады. Сосын сіздерге очыртып берейін. Досым науын болмайды деген жігіт бар ма? Қашып әппақ киініп алам жүрдіші. Мысалы қуантайға берейін. Қуантайдан келген біз мектеп бітіргенімізге 15 жыл болды, Қуантай бір жер көріп тұр.
Ассалаумағалейкум. Ой, досым, әйтеуір үйлендік қой, бәріміз қуаныштымыз. Менімен 2 жыл бірге отырып, мен партыласым бірге отырып, сабақ оқып, бір-бірімізден үйреніп, бақытты болушы, қуаныштымыз, бәріміз қуанып отырмыз. Достарым бәрі жиналып отыр сен үшін. Бақытты бол. Тәте тойсыздыққа аман болыңыз. Тәте, тойыңыз құтты болсын, бірінші келініңіз құтты болсын. Құдай-ау осы күнге сіз жеттіңіз-ау. Кездескен сайын айтып жүріңіз. Мен Нұрсұлтан, Жазира екеуің бақытты болыңдар. Екеуіңе тек қана бақыт деп жұлдыз, сендерге кішігірім подарка бар. Үйлеріңнің Мына әйелі кім? Дұрыстан сендерге кішігірім подарка осы жерде тартайын. Сен постоянно үйленген достар болсын, сағат сендер ме? Ана, жаман ойлап қалмаңыздар, ана әбу насыр серіктің приколы бар ғой. Басқа бір келіншектің атын айтады. Сондай бір әзіл ретінде айтып жатыр. Сондай ма? Сондай ма? Дұрсын, өз әлем үйлендіргенде жоқ емес. Сондай. Жігіттер, Нұрсұлтан, Жұлдыз келісіп бар. Нұрсұлтан, Жұлдыз, бақытты болыңдар. Тәте, отбасыңыздағы алғашқы қуаныштарыңыз құтты болсын. Әрқашанда осылай жүзіңіз жарқын, бақытты болып жүре беріңіз. Ауылдарыңыз, қыздарыңыз сізді тек қана өз биіктерден алақанына аялап, сіз қалай осы ұл қыздарыңызды мәпелеп өсірдіңіз, енді ары қарай осы ұл қыздарыңыз сіздерді мәпелеп өсірсін. Нұрс, енді бақытты болыңдар бауырым. Тұтасқан қолдарың мәңгілік болсын. Көтерген шаңырақтарың биік, босағаларың берік, керегелерің кең болсын. Үйлеріңде әрқашанда күлкі, шаттық болсын, сәбидің үні кетпесін. Өздерінде бір үлкен бір әулет иесі болуы. Молодец, жақсы. Болды ма? Ассалаумағалейкум, тойсүйер қауым. Бүгінгі болып жатқан мереке той құтты болсын. Сізге рахмет тәте, осындай жігітті өсіріп, тәрбие беріп, арамызда өте сыйлы азамат ретінде, ұжымдас ретінде өте қатты сыйлаймыз. Жаңағы 2 жасқа тілейтінім көтерген шаңырақтарың биік болсын, керегелері кең, терезелері тең болсын. Бет тұстар семьялардың бірі болыңдар, тек алға қарай жылжи беріңдер. Биіктерден көріне беріңдер, сендерге қарап қызығып, артынан өсіп келе жатқан жастарын көріп, қызығатындай жұп болыңдар. Тек қана бақытты болып, дендері сау болып, қуанып, күліп ойнап жүре беріңдер. Және де айтқым келгені, бағана 3 жұп деді ғой негізі, қазір заманда 4-ші жұп қосылымыз. Ұжымдас деген 4-ші жұптың атынан Данияр деген өзіміздің досы арнап
өлең жазып кетіпсің, оқып берсең. Мен соққа шоке режимде. Мен просто осылай дизайн етесіз. Нұрсұлтан, Жұлдыз, ертең шарт түсір. Ол біздің жұмысқа аз темалар бар. Тек қана бақыт тілеймін, білесіңдер ғой. Сен жақсы жұмыс істесең, жақсы ақша табасың. Мен айтпай қойып қанша табатынымды деп. Ана зарплатный сеткадағы жасырын алатын айтпай қойып жаңа. Тек қана бақыт тілейміз. Біз ұжымдастарды, мен біріншіден ұжымдаспын. Біріншіден мен доспын. Содан кейін ұжымдаспын да. Екі жақтан сөйлеймін, екі жақтан тек қана тілерім бақыт, қуаныш, және давай дерзай. Догоняет. Самат қуаныш. Енді біз сөйлемей кеткеніміз енді дұрыс болмас. Мектеп кезінде Асlan мен Нұрсұлтан маған жабылып тергілеп төбелесіп жүрген досымыз еді. Ал енді ассалаумағалейкум той сүйер қауым. Міне бүгінгі алтын көпір салынған себепші бірден бір Нұрсұлтан, Жұлдыз, жанұяларың берік болсын, отбасыларың мықты болсын. Өмірдегі баршасы екеуге. Осыны үйленгенімді міне көптен күтіп жүргенім. Сол күн міне келіп жетті. Әден тойыңыз құтты болсын. Немере шөбере көре беріңіз. Өмірдегі баршасы тілеймін. Қолыңыз барып жатыр. Жұлдыз, бұл отбасыға судай сіңіп, астай батып судай сіңіп, өте жақсы семья, мен құрметтеймін, сыйлаймын сіздерді. Өте жақсы ол қыздар тәрбиелеп өсірдіңіз, рахмет сізге. Той құтты болсын, тек қана жақсылықта жүрейік. Ақ дастарханыңыз байлық көп болсын сіздерге. Ассалаумағалейкум, қошемет қауым. Алдыңда бірінші сізді құттықтаймын. Сіздің тойыңыз көптен күткен. Енді Нұрсұлтан отбасыңызда. Ең бастысы балаларыңыз бақытты болсын. Көтерген шаңырақтарыңыз мықты болсын. Жасұланды, Нұрсұлтанды, Саматты кішкентай кезден танымын ғой. Нұрсұлтанға тек қана жақсылық тілеймін. Өмір жолы осы бастаған отбасылық жолы тек қана жарқын болсын. Отбасыңыз көбейе берсін, өне берсін. Той құтты болсын. Болма. Кім? Қанша? Қалғанымыз ба? Қаншадан жинадыңыз бе? Нұрс, кел, суретке түсеміз. Әйелімен кел. Суретке түсеміз, конверт береді, мына жақта сағат береді. Жігіттеріміз әрқайсының бүгінгі күткен тойы, ол сенің тойың. Кел ғой. Екі жасты ортаға қосайын, екі жасты ортаға түсеміз. Бірінші мамамызбен де суретке түсіп Гүлмира ханым, кел. Ертай сен алыста отыр еді. Ертай сен алыста ат жаққа отыр еді. Бәрі жақындайды. Мамамыз қайда? Мамамызды ұмытпайық. Бұл жігіттер қыздардың барлығы сізді өз анасындай жақсы көреді. Сен маған досыңды көрсетіп, мен саған кім екенін айтамын деп абай күнін қойып. Міне, баламыздың құрбы қатары.
көйлек жазып бекет жасады. Суретке. Достарға көп рахмет. Al törge şakamız. Жайгасайық. Сағат 1 болып тұрады. Қазір енді той иелері, яғни Гүлмира ханым бүкіл ұл қыздарымен ортаға шақырып, той иелерінің қарымта тілегін тыңдаймыз. Содан кейін ас қайырамыз, содан кейін тойбастар береміз. Тойбастар бергеннен кейін үйге қайтам деген адамдар болса, үйге қайтасыздар. Жоқ, мен үйге қайтпаймын, билеймін деген адамдар болса, ол кісілер де үйіне қайтады. Бәріміз үйге қайтамыз. Тойдың басты кейіпкері Нұрсұлтан болса, сол Нұрсұлтанның аяулы анасы торайғырды сойғызып, ақ дастархан жайғызып, бүгін 200-ге жуық адамға бір шәуіп шайымен бөлісіп той жасаған. Ермек ағамыздың шаңырағының ұйытқысы, берекесі, байлығы Гүлмира ханымды, Жасұлан бауырымызды, Мадина қарындасымызды, Темірлан інімізді ортамызға қосай. Той иелері! Атамекен деген ән еліміздің екінші әнұраны. Тұрған жандар, тұрмаған жандар құлаққа айтып өтейін. Бұл ән шырқалағалы болып бүкіл Алаштық есінен тік тұрып әнге, елге және той иесіне құрмет көрсетіп тұрмыз деп ойлаңыздар. Көп рахмет. Осы бір дастарханымызға тілеулес болып келген тілекші жандарға, ағайын туыс бауыр құда жекжат нағашыға жігіттер отырып алайық. Әрқайсысының орны ерекше. Адам баласының баға жетпес байлығы қай заманда болса да оның уақыты. Дальше. Давай, тезка, спасибо. Постан кейін будешь. Ага, дальше будешь.
Сол уақыттың қайтпеген ағайынға бір ауыз қарымта тілек айтайық, рахмет сөз айтайық. Көппен аз болса, әкелгендер аз болса, оны айтыңыз. Бұл жол енді балалардан бастасақ, мамамыз қорытындыласа. Бола ма? Тимош, давай. Армысыздар жиналған қауым. Ең біріншіден барлығыңызға алғыс айтамыз осы дәулетіңізбен жиналғандарыңызға, барлығыңыз қуанышты бөлісуге келгендеріңізге рахмет. Өстіп, семьямыздың абыройын көтергендеріңізге рахмет. Барлығыңыз атсалысып өстіп, ақ дастархан басында қуанышымызды бөлісіп жатқандарыңызға, көбейіп жатқанына қуанышымызды білдіреміз, рахметімізді білдіреміз. Ал енді Нұрсұлтан, Жұлдыз, жеңгем. Екеуі 5 жыл бұрын ба, 6 жыл бұрын ба мен таныстырғам негізі. Одан кейін ұмытып кеттім, 3 жылдайын бірақ көрдім. Сол кезде мен дос боламын деп таныстырғам негізі. Бастасын деп. Қалай сен кластасың бола? Ол кезде жас боламын. Екеуің егіз сияқты. Сен қапты ғой. Содан кейін екеуі бір-бірін көріп, одан кейін бір-бірін тапқан екен. Сонымен екеуіме не деймін енді? Өзім қосысты қалайын, тек қана бақыт тілеймін. Енді жасұланға да тауып беремін сондай. Келген қонақтарға, өзіміздің туысқандарға, және де құдаларға мың алғыс. Қыздарыңызды өсіріп, әдемі қыздарды сыйлап отырғаныңызға рахмет. Тек қана бақыт тілеймін барлықтарыңызға. Сіздердің де шаңырақтарыңызда тек той болсын. Өстіп, тек тойларда жиналайық. Сол үшін алып қоймайық. Бәріңізге алғыс айтамыз, келгендеріңізге рахмет. Менің папамның туысқандары сіздерге көп рахмет. Анау алыстан келіп отырғанымызға, папамды жоқтамай келгендеріңізге рахмет айтамын. Басымды иемін сіздерге. Нағашы туысқандарымызға да көп рахмет. Сіздерді атап кетейік. Қолдарыңыздан келгенше бізге көмектесіп, әрдайым қасымызда болып, қиындықта да, жақсылықта да бірге бөлісіп. Жеңгемізге айтайық, біз туысқандарымыз бір-бірімізді қиындықта да, қуанышта да тастамаймыз. Бір үйдің баласымыз. Қандай алыс жерде тұрсақ та бір-бірімізді іздеп келеміз. Қосылып атқан қонақтарға да көп алғыс айтамыз. Достарымызға, папамның класстастарына, папамызды жоқтатпай алыстан келіп отырғандарыңызға рахмет. Мен өзімнің ағама сенемін, Нұрсұлтанға. Құдаларымызға айтатыным, бізге сеніңіздер. Біз жаман отбасы емеспіз. Мен ағаларым сіздердің қыздарыңызды қолына көтеріп ұстайды. Тек бақыт өмір сүреді деп сенеміз. Есенен өмір сүреді деп. Бәріңізге алғыс айтамыз. Осындай дастархан әр үйде болсын. Тек қана қуаныш, бақыт тойдан кездесейік. Армысыздар, құрметті қонақтар, тойға қош келдіңіздер. Баршаларыңызды бүгінгі қуанышпен құттықтаймын. Нұрсұлтан, Жұлдыз, екі жастың осындай бақытты сәтіне, қуанышты сәтіне сол сәтімен бірге болып отырған
енді отбасы болдым, семьялы болдым, жұлдызды бақытты қалдым. Жақсы өмір сүр, тек қана бақыт тілеймін саған, жұлдыз еңгелеріне. Өзіме қандай жақсылық тілесем, саған одан да артық жақсылықтар тілеймін. Мына жерде келіп отырған қонақтар, ағайындар отыр, туысқандар отыр, нағашылар, достар, Нұрсұлтанның кластастары отыр, өмір бақи бірге қасында не болса да іздеп келе салатын сондай ұйымшыл кластастар отыр мына жерде. Бірінші класстан бері келе жатқан достар отыр. Соларға да мың алғыс осының бәрін ұйымдастырып жатқанға. Коллектив отыр, кола. Сіздерге де мың алғыс. Құдалар, сіздер де жүздеріңіз жылу сондай жақсы адам екенсіздер. Bir көргеннен сөйлемей-ақ танып отырмыз. Сіздерге де осындай жұлдыз сияқты жақсы қызды өсіріп, тәрбиелеп өсіргендеріңізге мың алғыс. Рахмет. Бәріңізде бақытты болыңыздар. Бақыт тілеймін сіздерге. Жақсы. Ал құрметті қонақтар, қадамдарыңызға нұр жаусын. Осы келген қонақтардың аяқтары қасиетті болып, біздің отбасымызға жақсылық болсын. Енді мен айтайын деп отырғаным, міне біздің Нұрсұлтанымыз өзі Нұрсұлтан сияқты алда жүретін ұлымыз, бәрін бірінші бастап жүреді. Өзің енді сондай болып атқа ие болғаннан кейін атыңа затың сай болсын, ел бастайтын адам боласың деп өзінің нағашы апасы атын қойып кеткен. Сол кезде 92 жылы, 91 жылғылардың бәрі Нұрсұлтан болып аталып жаттыды. Одан кейін Жасланды өзінің апасы мен атасы атын қойды Жаслан деп. Нұрсұлтанды нағашы апаларына атасы қойсын деп жолдарын берді, солардың несі деп. Содан кейін енді босанғаннан кейін больницада жатқанда шешем мен әкем келіп, атын кім қоясыздар? Тез-тез айтыңыздар. Куәлігіне жазу керек деймін ғой. Сонда Нұрсұлтан деп қояйық деп. Соны тұрамды айтам. Нұрсұлтан деп уже 1 жыл бойы жатыр ғой енді. Басқа тапсаңыздаршы дейді. Содан ол кісілер үндемей қалды. Жарайды енді басқа болса басқа өзің қоясың ғой деп кетіп қалды. Үйге шығып келгеннен кейін жаңағы үндемейді әке шешем. Сондықтан бір уақытта мен атығым деп қояды. Мен айтам Нұрсұлтан деген кәдімгі екеуі жадырап күліп біздің атаған атымызды қойыпсың ғой. Иә дедім. Енді сіздер атадыңыздар, солай болады аты деп. Сөйтіп Нұрсұлтанның аты солай қойылған деді. Енді бәріміз де бала тәрбиелеп отырмыз. Мен біреудің балаларын тәрбиелеп отырған адаммын. Осы екі балаға дұрыс тәрбие бермесем, мен не істеймін басқа? Осыларды дұрыс жолға саламын. Өзім сияқты адам болсын, қадірлі, қастерлі, дұрыс отбасы болсын. Сол тәрбиемді үйретемін. Екеуі келінім мен сияқты енесін топырағынан не қой. Өзін бір сөйлесіп ақ, өзіме ұқсайтынын танып алдым. Сіздерге рахмет. Осындай аспандағы жұлдыздай қызды маған келін қылып бұйыртып тұрғанына. Ал енді өз туысым бар, ағайындарым бар. Сіздерге де үлкен рахмет. Ермектің жоқтығын білдіртпей, бәрін өстіп, адау жыланды да қара шаңырақта отырмын. Балаларым бәрі осы жерде жүр, туыстарым осы жерде. Ермектің кластастарының бәрі осы келген осы жерде, жыландыдан да келіп жатыр. Өзім кластастарым чудан. Бәрі енді біздің ауылға жету өте қиын болған соң, осы жерге жақын адамдарымызды ғана шақырып отырмыз. Көрсін, Нұрсұлтанның достарының бәрі болсын, коллективі болсын. Осыларды, жастарды, туыстардың бірігіп қалмасын деп осы жерде жасап отырмыз. Енді иығыма иық болып, бір жағынан тіресіп, осы жерде тойды жасап шығып, мені бүгін қуанышқа жеттік. Нұрсұлтан жол бастады, жолды ашып, енді менің Жасланым мен Темірланым да үйленіп, Мадинам күйеуге шығып,
бақытты болсын деп тілеймін. Ана бақыты, баланың бақыты сол сіздерге де тілеймін. Баламыз бақытты болсын, еш нәрсеге қарамасын, үйленсін, өздері отбасын алып жүретін жақсы келіндер болсын. Отбасының ұйытқысы әйел адам, бәріне шыдап, бәріне төзетін сол. Сондықтан өзім сияқты мықты, көңілді, ешқашанда жаманшылықпен, қиындыққа мойымайтын жақсы келін тілеймін сіздерге де. Өз келіндерім де сондай болсын. Баяғыда біреу айтыпты ғой, келіндерің өзіңе ұқсаса қайтесің деп. Өзіме ұқсасын дедім, жақсы ғой дедім, асып түссін менен дедім. Сол сияқты сондай мықты әйел адамдар болсын. Рахмет сіздерге. Мына тамада бала Нұрсұлтанның досының, Мәтидің ағасы, мінекей кластастары, достары, рахмет сендерге. Рахмет. Осы Хан Сарайдың несіне меңгерушісі, жұмыс жасап жүрген қыздарға бәріне үлкен рахметімді айтамын. Сізге рахмет. Ғасырдың мұрдасы болыңыз. Өзіңіз айтқан секілді, Алла қаласа Нұрсұлтанымыз көш бастап, сол көштің артын жалғайтын екі жігіт үйленіп, қызыңызды тұрмысқа беріп, Алла қаласа немере бар, әдемі қартаюды нәсіп етсін. Әкеміздің көрмеген нәрсені рахатсыз көріңіз. Нұрсұлтанға айтады, Нұрсұлтан, Нұрлан ағаны білесің? 6 баланың әкесі. Көп балалы әке ана болыңдар. Құдай соңын жеткіз. Бүгінгі Нұрсұлтанның жұлдыздың тойы қалай өтті? Здесь впереди не спать, малыши, бренды раздавай, я не скрип, нет, я не знаю, кто это. Бля, все в этом клубе всегда поглядываю, пока все твои стыки не угадываю, что это за звук, он же больше, чем я. Подошел суп, но мы не дышим на стенде. Я не мог пройти за мой стол, да таких, как ты, кто танцпол, хватит 40 мои руки под свой подол, Ром, ты не то, что в моем. Сағын кетінгі бауырларымды. Екеуі кластас сияқты. Шаш жоқ кластастар. Жақсы. Бірауыз айтасың? Бірауыз. Біз бақыт болайық деп. Жақсы. Өз тойында негіз сөйлемеуші еді, бірақ енді бүгін исключение. Енді ассалаумағалейкум ағарманы қонақтар, құрметті қонақтар, құрметті достар, құрметті бауырластар, құрметті коллектив, құрметті ағайын туыстар деп айтып келемін. Біріншіден бәріңізге рахмет. Осындай менің қуанышымды, менің семьямда болып отырған қуанышымды бөлісіп, әрдайым поддержка беріп, осы қуанышта бізбен бірге бөлісіп, осындай тойда тойласын, қуаныштан выше көтеріп, қолдап жатқандарыңызға рахмет. Екіншіден, анама рахмет айтамын. Бәрі 30 кісінің арқасы, анамның арқасы, қатты қорба, үйленем дедің, үйлен, қалғаны өз қолыңда. Біз қалай қолымыздан поддержка келеді, соны поддержка жасаймыз. Маған мотивация берген анама рахмет, бауыр қарындасыма рахмет, әрдайым қасымда болған, және менің келіншегіме рахмет. Рахат аға, сізге рахмет айтамын. Әрдайым барған кезде мен құшақтап, Нұрсұлтан келдің ба? Саған просто кеп амандасып, деп құшақтап амандасып, есік алдысынан күтіп алып, сол маған қатты былай айтқанда жылулық, бір жағынан әкелік құрмет
қошемет болды мен жағыма. Рита тәтем, сізге рахмет осындай маған аяулы, әдемі өмірдегі менің таңдауымды туып берген қызыңыз үшін рахмет, өте рахмет сізге, көп рахмет. Рахмет. Осындай қыз туып бер, маған осындай қос, мен ғашық болып осы қызға осындай. Нұрик, қатты кетіп барасың. Ол жағын Арман. кейін семья Жоқ, просто рахмет айтып келемін. Осындай маған қосағын қосып, бақыт тілеп, осындай мен әйелім қылдырып сіздерге рахмет. Әйелім қылдырып, менің болашағым қылдырып, маған кездескендеріңізге рахмет. Сондай екіншіден бауырыма рахмет. То, что ол мен 97 жылғы досым деп таныстырғаны үшін рахмет. Сырым келмей ма? Бірақ өтіп кеттіңіз өмірден. Бәріңізге рахмет, көп рахмет туысқандарыма. Екіншіден қымбат сестренкам, мені қайда өстіріп қойшы, пожалуйста. Мен келген кезден бастап, міне қымбат сестренкам, Ертай екеуі болам, екеуі Нұрсұлтан бауырым, сенсің ғой менің бауырым деп, осы балаларымды маған айтпа деп. Мен болашақ. Қымбат, саған рахмет. Ертай күйеу балам, самый алдын күйеу балам. Жұлдыз, Ертай. Саған рахмет. Жұлдыз айтады ғой. Ертай сияқты күйеу балаға болғанға ризамын. Ернар, Сымбат, саған рахмет. Көп рахмет. Бәріңе рахмет, туған туысқандарыма рахмет. Кәліктің достарым бәріңе рахмет. Осындай поддержкілер, осындай сөздерді бәріңе шын көңілден рахмет айтып. Бақытты болыңдар. Менде болып жатқан қуанышты сендерге тілеймін. Бақытты болыңдар. Үйленсең өстіп үйленді. 30 қаншаға келді? 32-ге келді. Молодец. Біздің Нұриктің енді вкусы мықты. Келін, вкусы мықты. Болды, айта бересің. Мамаң айтты ғой, болды. Ал, суретке түсіреміз ма? Болды ма? Тойбастар берейік. Ал, жақсы. Суретке түсіріп ал, сосын тойбастар берейік. Нұрсұлтан, давай. Потом. Қыз келіндер, потом. Давай, суретке түсірейік болды. Күйеу бала мен келінді бөлмеңіз, екеуі бірге тұрсын. Күйеу жігіт пен келінді бөлмеңіз. Ал, бұл біздің Гүлмира ханымның ұл қыздары. Бата алмасақ, что-то отырмайтын сияқты. Бата жасайтын, түрде үлкендеріміз, өзіміздің әулеттер, ағаларымыз, өздеріміз асқайымыз, соның тойбастар берейік. Әумин! Қуанышты болсын, бәрі кездеріңізге рахмет. Ағасының тегіз болған жүрген бәрі жақсылсын. Әмин. Әмин. Қалайда жақсылар істер үшін дайын алған тойды мен ең кеңіресін тойбастарымыз